Ақтөбе облысында бірнеше ауданды шегіртке басу мүмкін. Зиянкестің шабуылына Шалқар, Ырғыз бен Әйтеке би ауданы дайындалып жатыр. Тіпті шаруалар күн-түндемей 312 мың гектар аумақты дәрілеуге кірісті. Шауданда маман айтқанда барлық мамандар жұмыс істеуде. Қазіргі кезде бұл жұмыстар жалғасып жатыр. Яғни жұмыстар міндетті түрде түн ортасында немесе кешке таман болған ғой, күндіз химиялық өңдеу жұмыстары жүргізілмейді. Биыл мамандар Италия Прусынан қауіптеніп отыр. Бұл шегіртке үйірімен ұшады. Жолында кездескен жасыл желекті жайпап, шөптен түк қалдырмайды екен. Әйтеке би ауданының егіншілері бидайын қорып әуреленіп жүр. Бұл жақтағы 200 мың гектар жер зиянкестер шабуылына тап болатын қауіпті аймақ деп белгіленген. Ырғызда 100 мың, ал Шалқарда 35 мың гектар алқапты мамандар қызылмен белгіледі. Қазір үйірілі шегірткенің жұмыртқалаған орындарын химиялық қоспамен улап жатыр.